Қазақстанда тұңғыш рет ең әділ әрі шынайы реалити шоу. 16 қатысушы 24 сағатта еліміздің табиғаты көркем, құшағы құпияға толы, бірақ қауіпті жерлерде өткізеді. Әлі ішіне таппадым, ішқанда жетін нәрсе жоқ. Жүрек жалғар тамақ та жоқ, бір жұтым су да алмайды. Күштер сарқылғанына да қарамастан, тек алғам тұлады. Жарты жыл бұрын біз нағыз ержүрек қыз жігіттерге іздеу салғанбыз. Еліміздің түпкір-түпкіріндегі 16 қайтпас қайсар жанынан жауап келді. Олар төзімін тексеріп, өмірдегі ең күрделі турнирге қатысуға бел буады. Сайыстың әр кезеңінде екі батыл қатысушы қауіпті бағыт бойынша жолға шығады. Мәреге жеткен соң екеуінің біреуі ойыннан шығып, екіншісі әрі қарай бағын сынауға мүмкіндік алады. Дәл бүгін біз еш күмәнсіз, ойланбастан нағыз батыл ержүрек деп атауға лайық адамның есімін білеміз. 14 адам ойыннан шығып қалды. Енді сайысты небәрі 2 ойыншы ғана жалғастырады. Олардың әр қайсысы 3 сайысты артта қалдырды. Негізгі күрес алда. Қатысушылар, екі. Оппа, үлден келді. Келді, қасы. Бақытжан, жетті. Міне, бүгін біздің 24 сағат табиғат құшағында бағдарламасының соңғы финалдық жарысы. Бұл жарысқа 16 адамнан озып шығып келіп отырған Бақытжан. Бүгін үздік атанатын ойыншы басты сыйлық 1 миллион теңгені алады. Гүлден қатысушыларымыз. Соңғы межеге жетуде жарысатындар нағыз жігіт пен дала аруы. Біз Серкесай шатқалының шыға берісінде тұрмыз. Бұл Жетісу Алатауының ең көрікті әдемі жері. Бағыттың бастапқы нүктесі Серкесай шатқалы. Бұл таулардың қыртысының қойнауы қазынаға толы дегенде сөз бар. Кейбір деректер бойынша ортағасырлық Талхиз, қазіргі Талғар қаласының тұрғындары, монғол шапқыншылығы кезінде қолда бар байлықтарын осы шатқалға және таудың өзге аймақтарына тығып кеткен. Бүгін дәл осы қазынаға жетеміз бе, ол жағы белгісіз. Дегенмен қатысушылардың біреуі 1 миллион теңгеге байи түсері анық. Осы жерден сендердің жолдарың басталады. Менің қолымда арқа қапта жоқ, оттықта жоқ, шақта жоқ. Бұл финал болғандықтан берілетін тапсырмаларды сендерге үлкен тосын сый. Ең алғашқы тапсырмаларың осы шатқалды су жағалап өтіп шыққан кезде Серкесай өзенінен уақыт аралығында өтіп шығатын аспалы арқан тартылады. Өте қауіпті жер. Бұл бірінші тапсырма уақытқа берілетін. Түсініктерсі ғой. Екінші тапсырма. Жататын орынға барған кезде от жағу. Жаққаннан кейін уақытқа су қайнату керек. Одан кейін түн салқын, ұйықтау амалын істеңдер. Келесі күні алдарында жартасты асып шығып, жотаға шығу керек. Неліктен жартас? Өйткені мына шатқал тарыла-тарыла келіп, өте алмайтын жерге келесіңдер. Өздеріңмен бірге от алып шығасыңдар. Мәренің жанында дабыл алауын жағасыңдар. Бұл жерде жартас төрмелеу, суды қайнату және дабыл алауын жағу уақытқа кетеді. Кім тез жағады? Түсінікті ма? Және де алда 1 миллион теңге. Шынымен кішкене көңіл түсетін жағдай бар. Себебі Орынбек аға арқа қапты жоқ деді, тіпті арқа қапты қойш, оттық жоқ деп айтты. Яғни отты өз күшімізбен, өз қолымызбен табу керек болып тұр. Бұл әрине мынандай ылғалды шатқалда табу оңайға түспес. Ең қиын тапсырма осы болып тұр. Бақытжан Молбаев, 33 жаста, география пәнінің мұғалімі және тау туризмі бойынша нұсқаушы. Алматы облысы Текел қаласының тумасы. Жобада жалпы ұзындығы 114 шақырымдық 3 бағытты жүріп өтті. Іріктеу кезеңінде жеңіске жету үшін 6 сағатын Балқаштың мұздай суында қолдан жасалған салда өткізді. Ал ширек финалда қандай жағдай болмасын ауыз су таба білу өнермен көзге түсті. Жартылай финалдағы аралықты өзінің шыдамды мінезінің арқасында жүріп өтті.
20 шақырым бойы қырсық қойды көтеруіне тура келді. Аңдардан қорғану үшін қолдан садақ пен сүңгі жасап алды. Алайда құмды төбеден құлап, мертігіп қала жаздады. Бақытжан кез келген қиындықты өзінің пайдасына шешіп, кез келген жағдайдан жол тауып кете алады. Финалға жеткенде өте қуаныштымын. Ең ауыры от табу болатын шығар осы сайыста. Қарсыласым өте күшті. Тау саласында жұмыс істейді екен, гид болды. Оның бүгін жұлдызы оңынан туып тұр негізі. Туған жерінде әр тасты білетін жерде шайқасқа сүйініп тұр. Бірақ мен де осал емеспін. Жеңілдікпен беріспеймін. Бар күш-жігерімді көрсетемін. Миллионды алып кетуге тырысамын. Гүлден Бағысова, жасы 28-де, Оралдан келген, мамандығы жылу энергетика, құрылыс саласында жұмыс істейді. Жобада жалпы ұзындығы 141 шақырым болатын 3 бағытты жүріп өтті. Іріктеу кезеңінде түрген шатқалын бағындырды. Аман қалып, жеңіске жету үшін мұздай тау өзенін жалаң аяқ кешіп өтіп, аюдың апаны жанында жеміс-жидек теріп жеп, жабайы шыршада түнеді. Екінші кезеңде аяқ киімсіз және ешкімге шағым айтпай 74 шақырым жүріп өтті. Ол жобамыздың тарихында жалаң қолмен қоян ұстап алған алғашқы және бірегей қатысушымыз. Ал енді қазір мына шатқалды ішіндемін. Ең бірінші қиындық ол ұшақ жоқ. Ұшақсыз еш нәрсе жасауға болмайды. Соған байланысты мен қазір мына тас қойып тұрмын. Мына тас қыры бар екен, маған ұшақ ретінде әбден жарап қалады. Бақытжан тәжірибесі мол саяхатшы. Және қазір бір қуантатын жағдай ол күз уақытында Серкесай өзенінің суының деңгейі төмен. Мен ойлаған басында шылықты шешіп, қырзық күні ғана киіп жүрем ба деп. Бірақ суының деңгейі төмен шешпей ақ өтіп кетем ба деп ойлап тұрмын. Шатқал мен қорғау алып келе жатырмын. Әрине қауіпті. Себебі тастар тайғақ. Бірақ қозғалу керек. Қатысушылар сайысты көңілсіз бастады. Соңғы түйенің жүгі ауыр болады деген осы болар. Екеуі де бір жолмен кетіп барады. Гүлден қарсыласын бақылауда ұстап, бағыттан қателеспес үшін әдейі соңында қалып қойды. Әйелден айла артылмас деген осы шығар. Ақтық сынның бағыты Алматы облысының аймағындағы Текелі қаласына жақын маңнан белгіленді. Қатысушылар Серкесай шатқалынан бастап өзеннің сағасымен қылқан жапырақты орманға дейін барады. Орманға жету үшін арқанды өткел арқылы өзеннен өтіп тұрақ жасау керек. Таңертең қатысушылар шатқал ішіндегі жолды әрі қарай жалғастырады. Жылы сарқырамаға келіп тігінен тауға көтерілу тиіс. Әрі қарай шабындық жер тау шоқысында орналасқан соңғы нүктеге қарай жылжиды. Бағыттың жалпы ұзындығы 46 шақырым. Бұл аралықтағы ең қауіпті аймақтар буырқанған тау өзені, жабайы аңға толы қылқан жапырақты орман мен сарқырамадағы тік жартас. Мына жерден қалай өтеміз? Бақытжан өзіне жақсы таныс туған жерінде келеді. Алайда таудың аты тау. Жақсы білетін адам болсын, бөтен адам болсын, тау деген адам талғамайды, өзінің құйтырқылығымен ерекше. Байқау керек, аяқты күту керек. Аяқсыз ешқандай жеңіс болмайды. Тәуекелге бел буынға жет жоқ. Мына шөптерді жинап алдың. Тағы да шайға болар. Шайым бар, тамақұлақ шайы бар. Кешкі шайы. Қазір от жағуға, от жағ алсам. Қандай әдемі. Мә, қу деген тұнықты. Асан қайғы бабамыз жырлаған жер ұйық жетісу мекені. Шынымен жер ұйық, қарауыттық барлығы бар. Бірақ мұндай әдемі табиғат сырт көзге әдемі көрінгенмен бұл жерде тұрғалу үшін көп нәрсе жасау керек. Қатыгездігі тағы бар. Табиғатты түсіне білген адам ғана тұрғалады. Табиғатты түсінбеген адам өкінішке орай тек қана өлімге ғана шығады. Бақытжанның өзі кез келген жағдайдан шыға алады. Бұған біз талай рет көз жеткізгенбіз. Әдеттегідей қатысушылардың қозғалысы GPS құрылғылар арқылы бақыланады. Бұл құрылғылар олардың киімдеріне бекітілген, ал біз батыл қатысушыларымыздың қайда екен көріп отырамыз. Гүлден Бақытжанның ізімен келе жатыр. Алайда өзенінен өте баяу әрі бір қауіппен өтіп жатқан сияқты. Неге бұлай істеп келеді екен? Алғашқы тартыс кезінде ол түрген өзенінің мұздай ағысына ойланбастан гүмп ете түсіп, жылдам кешіп кеткенде бәрін батылдығымен таң қалдырып еді. Бүгін Гүлден жолға бірінші рет сырға тағып алыпты. Бұл не? Жолда балық аулап қалам ба деген ойдан туған айрықша амал тәсіл ме? Әлде жабайы табиғат аясында да өзінің қыз бала екенін ұмытпайын деді ме? Күн ыстықтап кетті. Азап киімді шешпесем болмайтын сияқты. Жүруге ауыр болып қалды. Мына саймен қозғалған уақытта кішкене біраз энергия жұмсап отырмыз. Ыстық болып кетті. Қазір қозғалу үшін тым ыстық. Бірақ түнде бұны қызығын көремін. Қазір енді арқа қап жасап алу керек болып тұр. Ең бірінші белдемшені жабу керек.
Әй, сендер осы бағыттың қаншалықты күрделі болатынын білсеңдер ғой. Бұл бастамасы ғана. О, мұнда анау кремний қойдым. Сізге асқан екен. Енді қалғаш қадамдар айдана болған қойдым. Мынандай жасаудың жоңай емес. От тұтатудың не бір жолдары бар емес пе? Арғы аталарымыз сіріңке мен оттықсыз қалай да амалын тапқан ғой. Оңай сауа емес. Бұл мәселен шешу керек, от табу керек. Отсыз түн суық. Гүлден таспақаның жүрісімен келе жатыр деуге болады. Тіпті 24 сағат ішінде мәреге жетер жетпесі де екі талай сияқты. Тастар өте сырғанақ, аяғым тайып кетті. Құлағанда аяқ киім суыл. Бүгін Гүлденді танымай отырмыз. Ол сондай тынымсыз қыз еді ғой. Бақытжан тауды алғаш рет көріп тұрмаса да, опырылып тұрған тауға жақын келіп, үлкен қателікке жол беріп жатыр. Оқшау ғой, ыңғайлы болатын ағаш тауып алдым. Осы ағаш сына жер бағымап тұр. Осы жеріне екеліс арқылы от шығаруға болатын сияқты. Бақытжан тау туризмі бойынша нұсқаушы, ол маңайындағы кез келген нәрсені пайдаға жарата алады. Мен Қырғызстанда осындай өзен өтейін деп жүргенде, біз азанмен шыққанбыз, өзеннің суы қатты қалып мұз болды. Осындай өзенді өтіп келе жатқанда мен мұзға тайып, қатты құлағам, сіздан бері қорқам. Сондықтан абайла. Қорқыныштың себебі осы екен ғой, енді бәрі түсінікті болды. Өзен бойымен 4 шақырым ғана жол қалды, бірақ біздің экстремалдар жолға өте көп уақыт жоғалтып алды. Егер қазір жылдамдатпаса, қас қарайғанда өткелге өткізбеуі де мүмкін. Бақытжан аяқ асты неге қуанды екен? Жеңіске дайындығы ма? Қатысушылардың жолға шыққандарына 6 сағаттан асты, тамақтанып күш жинап алу жағында ойластыратын уақыт келген сияқты. Мұнда бір дәм бар ғой. Ей, мынау қарақат қой. Міне. Қандай тамаша. Бақытжанда алғашқы қорегі бар деп санауға болады. Осы, жеуге жарамды, енді жинап алайын өзіме. Тамағы толығып жатыр, мүмкін құста қолға түсер. Менің тамағым осы, олжалы болдық. Гүлден де саңырау құлақ тапты, бірақ бұлар жеуге келмейтін түрі. Гүлденнің шөп шаламынан білері мол, ол вегетариан. Біз ағзаға күш береді деп санайтын етті мүлдем аузын алмайды. Соған қарамастан өзінің үш мықты қарсыласын жобадан шығарып жіберуге күші әбден жетті. Ал енді мен мұнда тұрып деп атайды орысша. Пайдасы үлкен. Шақтың болмағандай. Шақ болса жеңіл ғой бұның барлығы. Міне, чага деп атайды. Осы бір тұтанса өшпейтін жақсы материал. Осыны алып алайын. Енді қалайды от жағу керек. Шашым деген бұтақтарға ілініп жатыр. Сондықтан басымды батты жоғары көтеріп аламын. Шашын кедірге келтіріп жатыр ма? Сырға ше. Гүлден соншама таяқты не үшін жинап алдың? Айналаңда отын толып жатыр, ауыр көтерудің не қажеті бар? Қанша рет жігіттермен шайқасқа түсіп жатырмын, бәсеке болып. Бірде бір жігіт қызың жолы жіңішке жеңісті саған бере қояйын деп айтпайды екен. Құлағына сырға таққаны сол еді. Гүлденіміз қайсар қыздан нәзік бикешке айналып шыға келді. Енді біздің аяғанымызды күтіп жүргендей батыл қызды танымай отырмыз. Бақытжан да түкке керек жоқ ауыр жүкті жинап алды. Арқасына арқар артып алғандай. Әйтеуір дегенде Бақытжан аралықтағы ең басты күрделі кедергі арқанды өткелге жетеді. Мына көлденең тростан өту керек екен. Оңай шаруа емес. Трост түзу болса жеңіл болатын еді. Арқанды қауіпті түбі тас өзенінің үстінен сәл еңістеп 6,5 метр биіктікке тарту керек. Егер арнайы қорғансыз төменге құласа өліп кетуге болады. Сондықтан қауіпсіздік үшін қатысушыларға шлем мен қауіпсіздік белдік бердік. Алайда бұл да қорқыныштан құтқармасы анық.
Өзім жаттықтырушым Саржевская Лариса Георгиевнаға осы жерде үлкен ризашылығымды білдіргім келіп отыр. Осы кісі 2008-2007 жылдары осыны үйретіп еді. Рахмет. Қатысушылардың өзінен өтуі уақытпен өлшенеді, яғни кім жылдам өтсе, сол жеңіске бір табан жақын. Ал енді тәуекелге бел буып, төбеге қарай көтерілу керек болып тұр. Бісміллә. Бақытжанның батылдығы мен ержүректілігі басым. Бұл іріктеу кезеңінде де байқалған болатын. Дайын. Старт! Бақытжан жылдан бастады. Тым жылдам, тіпті қауіпсіздік туралы ұмытып кеткен сияқты. Мынандай еңістер ұстап тұру қиын. Артқа құлап кету әбден мүмкін. Арқан алақанды осып түссе, жағдай қиындайды. Кейін шаршап қалсаң, басында қатты қарқынмен бастаудың не қажеті бар еді? Бақытжанның күші сарқылғандай, бірақ алға жылжу керек. Қанеке, қане, соңғы қадамдар берілме. Қане, соңына дейін жет. Бақытжанның нәтижесі 1 минут 23 секунд. Жаман емес, бұдан да жылдам жетуге болар еді. Енді гүлденде қарсыласын дәл осы тұста басып озуға мүмкіндігі бар. Бір ерекшелік бұл жерде жіп емес, трос. Трос болғаннан кейін мына қолға да оңай емес екен және мына карабин жіпте сияқты сырғанамайды. Яғни өз өзін тоқтатып жүреді. Сол кішкене ауырлық және бері қарай кішкене көлбеу бағыт бар. Соған байланысты кішкене ауырлау болды. Ал енді қарсыласын білмеймін қалай өтетінін. Қыз бала, мына көлбеу өте ауыр болады. Бірақ енді оңай анау қыз емес сияқты ғой. Былай қарап отырсақ, талай ер азаматтың жауырын жерге қаратқан мықты Батыс Қазақстан облысының қызы. Сәттілік Гүлден саған. Гүлден мықты қарсылас және тәжірибелі турист. Егер ол барын салып жинақталса, Бақытжанға шаң ілестірмей кетері анық. Бұрын мынандай атқан ақылы өтпеп едім ешқашан. Қорқып тұрмын. Менің ойымша менің қарсыласым өте жеңіл өтті, өйткені ол деген осындай пәннен сабақ береді. Сол себепті барынша жылдам, тез өтуге тырысамын. Бірақ Гүлден бүгін бірдеңеден қорқақтап жүр. Көңіл қошы финалға шыққан адамдікінде емес. Қане қарындас, өзіңді қолға ал. Сенің қолыңнан келеді. Оның үстіне біз сенің жіптермен қалай жұмыс істейтініңді көрдік. Бастамасы жаман емес, Гүлденнің жеңіске деген ұмтылысы күшті екенін аңғаруға болады. Небәрі 14 секунд қана өтті. Ал жолдың үштен бірі артта қалды. Бұл жақсы бастама. Бірдеңе дұрыс болмады-ау. Оңай берілесің бе? Әлде өліспей, беріспейсің бе? Жоқ, үміт оты сөнгендей. Бір минут 10 секунд өтіп кетті, ал ол болса әлі бір орында тұр. Гүлденге осы жерден кері қайту керек, жоғары өрмелеуге шамасы жоқ. 1 минут 27 секунд Гүлден жеңілді, әрі қарай асылып тұрудың қажеті жоқ.
Гүлденді құтқару керек. Шарт бойынша біздің қатысушылардың жанында тек операторлар ғана бар. Алайда өте қауіпті аймақтарда кәсіби құтқарушылар болады. Дәл қазір олар Гүлденді арқанды өткелден шешіп алады. Өткелдегі жеңіліс Гүлденнің жобада жеңіске жетуіне үлкен кедергі болар анық. Енді Бақытжанның мүмкіндігі артты. Алдағы тапсырмаларды дұрыс орындау үшін Гүлденге 3 есе артық күш жұмсау керек болады. Өте ауыр болды. Ремен қысып тұрды, белімді жаман қатты. Бұрын ешқашан өтпегем. Өте қиын екен. Маусымның басынан бері қатысушылар екі рет қана тапсырманы орындай алмай сайысты тоқтатқан болатын. Алғаш рет мұндай жағдай Балқаш көліндегі іріктеу кезеңінде орын алды. Думан Бесенаев суда жүзетін құралын дұрыс жинамай, аяғында өзі сол құралмен бірге суға кеткен болатын. Дәл осындай жағдай бойынша Ақтөре Батырбек те ойыннан ерте шығады. Біздің қатысушымыз Бақытжан өзеннен өту кезеңінде лөл тұрған арқаннан 1 минут 23 секундта өтіп шығып, мына жерге келіп жетті. Ол өзінің бұрыннан осыған беймекендігін бүгін көрсете алды. Екінші қатысушы Гүлден жақсы бастады. Арқанның ортасына дейін жақсы келді. Күштің азаюына байланысты Гүлденнің сұрауы бойынша біздің құтқарушылар алып шықты. Ал енді жаңа балтаның көмегімен өзі әмбебап құрал болды. Не бірде пышақ өзі, бірде балта. Қалдымен жақсылап орын тауып алғандары жөн, себебі бұл да сарапшының қатаң назарында. Түнейтін орын. Мына тастың асты қатты дымқыл емес. Сосын үстіне ағашты қоя салып, ешік жасай салуға болады негізгі осы жерде. Сарғай бар, қарайын, тағы не бар екен. Осы жобада оның шатырлары үнемі өзінің айрықша құрылысымен ерекшеленетін. Ол құрылыстарына жүрдім бардым қараймайтын. Таулы жерде қараңғы тез бататын ескерсем, түнейтін жерде іздеген абзал болады. Қазір кешкі от жаққанға оттықты жинап алайын. Ал Бақытжанның от алаулары ерекше болады. Ол оңай оттық тауып, осы жағынан кез келген қарсыласынан артық шығатын. Бүгін жанда жақын болғаннан кейін таңдадым, себебі ең бірінші тіршілік үшін қажет нәрсе ол су. Қой бастайын. Бақытжан шатырда ағаштар арасында жасамақ сияқты. Түнейтін орны кең болып шығуы тиіс. От жаққаннан кейін жылы ауаны ұстау керек болады. Соған байланысты мына қарайын мұқтар маған жылу панцирі сияқты болады. Жылу қабаты ретінде қызмет етеді. Ауа райы өзгеріп жатыр. Жаңбыр жауған уақытта көмегі тиер. Гүлден әдетте үлкен үйшік жасайтын. Оның ағашпен сәулет жасау өнерін көрейік. Түнейтін орнын дайындап жатырмын. Шыршадан жасап отырмын. Желінің аяқтан тапсырмалар от жағу. Оттықсыз от жағып көрмеген. Тек теория жүзінде білем қалай жағуды. Қазір көреміз. Біріншісінен өттік, екіншісіне келдік. Әлі бір екеуі бар. Үміт бар негізі. Гүлден жартастардың жанында орналасуға бел буды. Осылайша шатырының бір қабырғасы дайын деуге болады. Енді сөздің шыны керек. Дәп туған өлкемде сайысқа түсінде ойламаппын. Біріншіден бұның екі жағы бар. Бірінші жағы ол әрине туған өлкенің былайша айтқан кезде бір комфортты жағдай сезініп тұр. Өзім туып өскен жер болсын, ауасы да, суы да барлығы өзіне тура сай келіп тұр. Бірақ екінші тұсы да бар. Екінші тұсы ол әрине үлкен жауапкершілік. Жеңіліс табу білмеймін. Жаудың да басына тілемеу үшін. Ал бүгін сәттілік. От жағайық. Саған да сәттілік. Енді от жағудың бірнеше әдісі бар. Келесі сынақтың уақыты келді. Қатысушылар от жағып су қайнатуы керек. Мұны да олар уақытқа істейді. От жағудың бірінші әдісі садақ арқылы дейді. Ол үшін бізге мына тез тұтанатын материал, мынаның ішінде менде жаңағы берген қолғапқа тез жанатын мамық жиналған. Бірақ бұның барлығын пайдалану үшін ең бірінші біз жұмыс істейтін материал дайындау керекпіз. Жіп. Бүлді жіп бір. Осы жіптің сарапы жасау керек. Мына жерге паз жасау керек. Жіп байлаған жіп шығып кетпеу үшін. Мына пышағым тамаша. Мына саласы қауымдағы адамдардың пышағы сияқты. Менікі де жақсы. Сенікі жақсы. Кім жылдам от тұтата алады, сол жеңіске жетеді. Ағашым сынып отыр.
Біздің ержүрек қатысушылар ескі тәсілге жүгінуді жөн көрді. Отты олар садақтың көмегімен жақпақшы. Бұл дұрыс, себебі егер ағашты жалаң қолмен үйкесе, алақандары лезде қанталап ойылып қалатын анық. Енді бұрғыманың өзін, яғни сферло дейді, соның өзін жасап алу керек. Дәмедер. Сен сияқтыны қазақтың қыздарына томиристер көп шығар, я? Ана ер азаматтарды қалай жеңдің бе сонын таңғалы? Не бір. Мен деген жігіттер жауырын жерге жығылып. Ертең жеңілгенде қыз білесің, а? Қазақтың айтысы. Енді уақыт бәрін көрсетер. Мене де білген өнер, жеңіле де білген өнер бар. Тіпті жай әңгіменің өзінде қатысушылар арасындағы қызу тартыс байқалады. Мен айлағам, Бақытжан. Қыздың жолы жұмыске де орын бере салатын шығар деп. Келмейді деп пе жарысқан? Ей құрсын тек келді отырып көзің. Туған жерін жарыспаймын ғой деп, ұят болар деп. Алыстан келген қонаққа деп. Бірден өл гүлденнің пайдасына. Мен бастым аяқпен ұстап тұру керек. Неге жамбайды? Енді бұндай әдісті үйде шыны керек жасаған жоқпын. Себебі бұның ешқандай қажеттілігі маған болмаған негіз өмірде. Бәп осылай жағам деп мен ойламадым. Барған сайын мына шақтар қиындап баратыр. Ал гүлден әлі отпен алысып отыр. Енді Бақытжан пластмассадан жасалған бөтелкемен су қайнату керек. Өмірде үшін бұндай практика бар. Шай қайнату үшін сондай практика болған. Бақытжанның оты қатты жанып жатқаны сонша қазір бөтелке тұрмақ шатырын да айналасындағы орманды бірге өртеп жіберетіндей. Гүлден кешкісе де отты жақты. Мен бұрын деген бақытке су қайнатып көрмегем. Тек білетінім осы ағаштардың ішінде шыршаның жану температурасы ең жоғары. Суды пластикте қайнату үшін көмір керек. Ашық от су қайнағанша бөтелкенің өзін балқытып жібереді. От және мен. Мен мына үйім жанып кетуі мүмкін. Негізі пластикалық қалдықта су қайнатуды кеңес бермес едім. Қатты керек жағдай болмаса. Бөтелкелер болса балқып үлгерді. Сіздерге айтпағымыз үйде қайталап жүрмеңіздер. Бұл шығып жатыр аға. Мүмкін ештеңеге қарамастан біздің батырларымыздың қолынан келіп те қалар. Бөтелкеде қарап тұрсаңыздар, су қайнайын деп отырған. Көпіршіктер шықпа. Көтеріп жатыр. О, міне, су қайнады. Міне, міне. Қайнап отырсың, ше сақырлы отыр. Мен қайнатып тұр. Міне қайнады. Шай бар. О, бірден шай жасап жүретін уақыт кеп бұл. Қарағаттан қазір мен компот жасайым. Бір ерекше маған шырым болады осы. Мына қайнаған суым бар ғой. Осының ішіне енді мына қарағатты салып отырамын. Компот болады. Өте дәмді. Кешкі асты қазір ағаштың ақ қайының қабығынан өзіме қазан жасап аламын. Соған су қайнатып жатырмын. Сол кезде мына сарыуақты қайнатам. Су қайнату қолымнан келді. Мен бірақ кешігіп қалған сияқтымын. Көпшіктер шыға бастаған кезде ағай айтты, ол қайнағанын болып есептелмейді деп. Сәл күткеннен кейін кімдікі қайнады. Ол кезде мен бірге алдық білмеймін, ағай қалай шешетін оның жағын. Осылайша, солтүстік өңірдің адамдары жабайы табиғатты қалған кезде жылыну әдісін көрсетіп отыр. Осылай енді мен түнімен жаурамаймын.
жылайтын. Ұйықтадым, сана ояндым. Түнде деген отқа тұрып, аяғымды деп тұрдым, аяқ киімді деп тұрдым, киімдерімді деп тұрдым. Жаңбыр жауып болғаннан кейін артынан қар жауды. Қар жауғаннан кейін оның температурасы 0-ден төмен болу керек. Гүлден бүгін аш қалды. Күш жинағысы келеді ақ, бірақ қолында ештеңе жоқ. Кешкі асымды әзірлеп отырмын. Бір келі саңырау уақытай бар, әй жетіп қалар, ақын-ақын осылай пісіріп-пісіріп. О, міне, бәлі суланып тұр, сонда дәмін көрейді. Жөге болады, әй дәм етке келеді, құрылған қойын етсе. Гүлденге қарағанда Бақытжан тамақ талғамайды. Қандай сынақ болмасын, тамақ туралы ұмытқан емес. Жалпына аштан қалмау үшін адам бәрін жасайды екен. Шіркін, көптеген жалқау азаматтарды осында жерге алып келсе ғой. Амалдың жоғынан жыбырлап, сық болуды үйренеді. Осымен өкінішке орай 24 сағат табиғат құшағында бағдарламасының финалы. Соңғы кез. Бұндай бағдарламаға кейін қатсалам ба, қатсамайын ба. Бірақ өз арманым бар еді. Мына выживаниені Қазақстан басқа жерінде бір бағдарлама түсірсе сондай деп. Журналист, тележүргізуші болып кетуімде ғажап емес. Әйтеуір дегенде біздің ертегішінің де ұйқы жеңді. Осы уақытқа дейін екінші маусым қатысушылары түнде жақсылап ұйықтай алмаған, тек қатты шаршаған кезде болмаса. Жарыстың соңғы күні түнеу болатын. Бүгінгі ауа райының мұз қатуына қарамастан біздің екі қатысушымыздың көңіл күйлері ашық, алдағы 10 шақырымды өтіп шығуға дайын тұр. Жатын орнына назар аударатын болсаңыздар, ауа райының қолайсыздығында жаурамайтын жағдайды өздеріне жасаған. Сондықтан да келесі тапсырма осы жердегі алаудан отты алып мәреге жеткен кезде дабыл алауын жағамыз. Сол жерде жеңімпаз анықталады. Ал енді Аллаға шүкір таң атты. 24 сағат табиғат құшағында бағдарламасының ең қиын кезеңі ол түн. Енді таң атып, қазір жақсы болып отырмын. Сонымен мен қазір өзімнің отымды тасыйын деп жатырмын, шоқтарды нақтырақ айтсақ. Мен деген ағаштың су несін алдым, бөлшегін бірінші. Соның үстіне тас төседім, ішіндегі деген ағаштарын алып тастадым, түгел мен топырақ төседім. Енді қазір шоқтарды саламын. Мына шоқ деген бірдеңемен жану керек, сол себепті мен қалтама қосымша от салып аламын. Гүлденнің жасағаны керемет, бірақ ауыр, оны көтеріп жүру оңай болмайды. Араның орнына пышақты пайдаланып отыр. Бақытжанның алауы жеңілірек, ол отын шірік томардың ішіне салып алды ғой. Мына кішігірім шұңғыма шелек, өзі кеу ағаштан жасалған әдейі. Арнайы орын бар шоққа. Астында кішкене тесігі бар. Яғни тесік арқылы ауа кіреді де, шоқ сөнбейді. Ал, кеттік жеңіске қарай. Бүгін қатысушылар шамамен 28 шақырым жүріп өту керек. Бағыттың бір нүктесінде оларды тауға арқамен тік өткел арқылы шығу күтіп тұр. Ал мәре сызығындағы тағы бір тапсырма соңғы алауды тұтату. Ол үшін оларға жанып тұрған алауды межелі нүктеге жеткізу керек. Жұбызып кетті қарандар. Ой, әттегіні. Көтерілу биіктігі 1000 метрден асады. Мұзды қар басқан жартаспен жоғары көтерілу қиынның қиыны. Сарқыраманы мен көрген жоқ қоны. Тігінен көтерілетін аймақ сарқыраманың жанындағы көз тартар көркем жерде орналасқан. Сарқырама жақын маңдағы ыстық бұлақтан бастау алатындықтан жылы. Аңыз бойынша еңістен тау баурайынан төмен қарай су емес, Омай ананың жасы ағып жатыр. Өз заманда ол суықтан өлгілі жатқан жолаушыларды осы жылы сумен құтқарып, бұл шатқалдағы бұлақты жылу қажет адамдар үшін сақтап қаламын деп уәде берген десен. Мәссаған! Не деген тамашаның? Қандай әдемі? Сарқырама. Мынаған өрмелі деп отыр ма? Мынандай күн суықта. Ай, қиындырақ. Біздің ержүрек қыз бен жігіт қысқышы бар арқанға қолмен тартылып, 30 метр биіктікке шығу керек. Бұл дегеніміз 9 қабатты үймен тең. Өте ауырлатын жақты.
Өмірімде бұлай көтеріп көрмеген. Көздері ғана көтеріліп қоймай, алауды да бірге көтеру маңызды. Бірақ қауіпсіздік шараларын сақтау мақсатында құтқарушылар гүлденге өзімен көмір салынған жұмыр тасты алып жүруге тыйым салды. Мұндай қауіпті жүкпен арқанға оны жібермес еді. Гүлден жұмарды қатты қозғап, көтерілу жылдамдығын дұрыс қадағалай алмай келеді. Мұндай биіктікте арқанды бір жақтан екінші жаққа қатты шайқауға болмайды. Бұл жартасты опырып түсіруі мүмкін. Қолдарым жаман талқы қалды. Өте қиын болды. О, бірақ сіз айтып жеткізіп мүмкін емес, керемет сезім екен. Міндетті түрде байқап көріңіздер өзіңіз. Рахмет. Ал енді мына отты жеткізу маған оңай болмай тұр. Тәуекел. Мына сыртқы кеудені жұмсай. Гүлденге алауын бірге алып жүруге тыйым салынды. Бақытжанға қатысты шешім әлі болмады. Құтқарушылар оның томарды қалай ұстайтынын көргісі келіп тұр. Ал енді жалпына туристік тәжірибемде жуанмен көтерілу негізі менде талай рет болған. Бірақ қарқараманың астынан көтерілу деген бірінші рет. Көрейік не болатын. Алға. Мәреге жақын қалдық. Бақытжанға да гүлден сияқты алауын бірге алып жүруге құтқарушылар тыйым салды. Ал оларға бұл жобада ешкім қарсы келе алмайды. Себебі олар адам өміріне жауапты. Бақытжан жақсы келе жатыр. Бірінші рет шығып тұрмағаны көрініп тұр. Шыңға шығаратын соңғы қадам. Жаңа ғана апаттың алдын алдық. Бұл аралық Бақытжан үшін осы жобада ғана емес, өміріндегі соңғы жол бола жаздады. Тарқырауының астынан өмірінде бірінші рет көтеріліп тұрмын. Жалпы ұнады. Болады екен, нағыз адреналин, экстрим осында. Адреналин мөлшерден тыс болған сияқты. Бақытжан өте қауіпті көтерілді. Аралықтағы келесі тапсырма биік таудағы үстіртте соңғы алауды тұтату. Бұл жер шабындық жер деп аталады. Олимпиадалық алауды алып қатырған сияқты. Ойын шарты бойынша оттың түтінінің күшті болғаны соншалық, оны таудың қарсы бөктерінде тұрған сарапшы Орденбек Мазбаев көру керек. Ал енді Орденбек ағаны шақырамыз. Дабыл бергісін беру керек. Үйткені дабыл белгісін бермесек, Орынбек аға мені көрмейтін сияқты мына жерден. Состың белгісі үш нүкте ақ түтін. Ақ түтін болмаса, ол сос болып есептелмейді. Ал ақ түтінді бізде тұтадан табамыз. Егер профессор көрінген түтіннің бағыты бойынша қатысушыларға жете алса, тапсырма орындалды деп саналады. О, біріншісі кетті. Екіншісін жағу керек. Енді үш жерден жағу себебі, бір жерден шыққан түтінді ұшақ мысалға жай түтін деп қалуы мүмкін, демалушылар түтінмеген деп. Үш жерден жағу себебі бұл әлемдік стандарт, сол кезде ол үш нүкте, үш жүттер үш нүкте дегенді білдіреді. Яғни бұл сигнал сос дейді. Мына шөп салу себебі түтін кішкене қою болса, үш нүкте ұшақтың қонуына болсын, автокөлік болсын, қою түтінді ғана байқауға болады. О! Қарап қойын, автокөліктің дауысын естіп тұрмын. О, міне, балақай мәрсе келеді. Орынбек аға қойдың осы. Орынбек аға! Мұндамын! Қалай, жеттіңдер бі? Жеттің аға. Ой, кел өзің. Жарадыңдар. Мұна алау болмағанда несіне таппас едім. Ой, жарадыңдар. Жасыңа дей ол. Екеуіңде жарадыңдар. Бер келіңдер екеуіңде. Міне, мұна айнала көріп тұрсыңдар ғой. Ең қиын мұна жолды жүріп өтіп, сендердің қай жатқан шығатынын білмедім. От жақпағанда мен кешке дейін іздер едім сендерді. Гүлден, Бақытжан, қош келдіңдер. Міне, мәреде тұрмыз. Екеуінде ерлік жасадыңдар.
Нандай ауа райында, нандай жағдайда мәреге жету үлкен бақыт. Финалдың тақырыбында өздерің көрдіңдер. Ширек финалға, оғынға дейінге қарағанда өте қиын тапсырмалар. Мен ойлағанмын, өтпейтін шығарсыңдар деп. Аралықтағы алғашқы күрделі сынақ арқанды өткелі болды. Гүлден жолдың жартысына келіп, әрі қарай жүре алмай қалды. Сынақты тоқтатуға тура келді. Өзінің қарсыласына қарағанда Бақытжан тапсырманы жақсы орындаған сияқты. Бір жағадан екінші жағаға да бір жарым минутта жетіп алды. Келесі тапсырма үйкөліс арқылы от тұтатып, соған су қайнату. Отты Бақытжан тезірек тұтатқанымен, суды Гүлден бірінші болып қайнатты. Шатыр мен алауға қатысты тапсырманы екі қатысушы да жақсы орындады. Бұл кезде екеуі тең түсті деуге негіз бар. Қатысушылар алауға арнайы құрылғы жасады. Екеуі де жанып тұрды. Соңғы межелі нүктеге де Гүлден де Бақытжан да жеткізе алды. Арқамен тік көтерілу жағынан да екеуі тең болды. Бірақ Бақытжан қауіпсіздік жағына мән бермей, сайыс қайғылы жағдаймен аяқтала жаздады. Соңғы от екеуінде де жақсы тұтанды. Енді қайсысы жеңіске лайық екенін тек сарапшы ғана шешеді. Біздің бұл дода бүгін аяқталды. Құрметті көрермен, біз бір жеңімпаз анықтадық. Ол жеңімпазға мына сертификатты мен ұсынуымды қарап алды. Бұлардың барлығын ескере отырып, бұл сертификатты мен Гүлден Бақытжанға берейін деп. Бақытжан, бірінші орынға жетуімен енді менің тарапымнан тілек. Өзіңнің білетін іс-әрекетіңді жастарға үйрет. Ал енді. Осы жол енді бір қызығы. Үйден кеткен кезде жаңағы үлкен ұлым, есімім Бекжан. Пап, енді сен мен туған күніме жеңіп келдік. Сол бүгін ұлымның туған күні. Жас 8-ге толып отыр бүгін. Енді ұлыма мысалға бүгін үлкен сыйлық 1 миллион теңге. Осындай болып тұр енді. Бұл додада жеңілген адам жоқ. Сонда мен Гүлденнің де қолын көтеріп қоям, себебі финалдық мәреге қыз баланың жетуі 16 адамды озып кетіп. Бұл үлкен нәрсе. Мен ең бірінші бағдарламаға түскенде айтқан болса, Бакуз Бақытпен сайысқа түскенде, қалай да болмасын финалда қыз болады деп оны айтқан сөзіме тұрдым. Осы үшін өте қуаныштымын. Бақытжан Молбаев ең ауыр әрі ең басты сынақ болып саналатын арқанды өткелде Гүлден Бағысованы сөзсіз басып озды. Сонымен қатар ол отты жылдам тұтатып, өзіне ас та таба білді. Ауа райы суық кезде өзіңе қорек таба білу тіршілік үшін тіпті вегетариандарға да маңызды болып табылады. Бірақ Бақытжанның жеңісі бұған да байланысты емес. Жеңіске лайықты барлық 16 қатысушының ішінде осы Бақытжан туралы ғана қайда жүрсе де күнін көре алады деп айтуға болады. Төрт бағытта да оның барлық әрекеті таңдай қақтырып, таңғалдырып отырды. Ол үнемі ойға келмейтін дүниелер жасап отырды. Ақылға қонымсыз шешім шығармады. Қауіп-қатерге басын тікпеді, бірақ қолға алған ісі болса, соңына дейін жеткізіп отырды. Соның өзінде Бақытжан жабайы табиғатқа қарсы келмеді. Басқалармен салыстырғанда ол расымен де онымен әдемі үйлесімде бола білді. Сондықтан Бақытжанның туып өскен аймағында бала кезінен өмірге үйреткен туған жерінде жеңіске жетуінің өзі тегін емес шығар. Осы бағдарлама өте ризамын, өткенім деген мен білмейтін үйренетін заттарымды үйрендім. Керемет достар таптым. Достарыма, балашағама, болашақ немерелеріме айтатын оқиға, қызық әңгімелер көп. Қуаныш сезімдемін. Біріншіден арқамнан бір үлкен жүк түскендей болды. Анамның айтқан сөзі бар, Бақытжан жеңіп кел енді, ұлым сенен деген. Сол кісінің енді үмітін ақтауға тырыстық. 24 сағат табиғат құшағында жобасының екінші маусымы өз мәресіне жетті. Бұл Қазақстанның тылсым сырға толы ең көрікті жерлері бойынша 15 есте қаларлық саяхат болды. Біз оттан да, судан да, шөл, шөлейттен де, тау-тастан өттік. Мұның бір ғана себебі бар. Ел өзінің ержүрек ерін тануы керек. Десе де, арамызда әлі қаншама батыл жандар бар. Қарасаң көз тоймайтын, сипаттауға сөз жетпейтін қаншама көрікті жерлер бар. Біз оны анықтауға дайынбыз. Жақында тағы да батыл да батыр кейіпкер іздейміз. Саяхаттағы хикая жалғаса бермек.